Менен артап, менен батыр, менен акылды жігіттер өліп кеткен көзімін көрген. Өмірден қымбат, масқаралық пен абыройсыздық өлімнен жаман. Нағыз сарбаздың ар ұяты кез келген сыртқы мәжбүр етуден де қатал. Бұл енді шындық. Шындық бұл ерлікке тәрбиелеудегі ең бір құнарлы құрал. Адамның жан дүниесі ұрыста ең қатерлі, көзге көрінбейтін қару. Жан дүниесінде заң бойынша бірінші орын тиесілі. Оған күш қуаты жағынан тегесер күрес құралдары жоқ және болмайды. Тік тұр. Салтанатты шеруге. Басқарма тура. Қалғандар оң. Арақашықтық бір сызықты. Адым. Бас! Еркін жүр. Командир, жеңістің атасы, табандылықтың жан жүйесі, тұтқасы, коллективтің абыройы. Ерлік дегеніміз әскери тәрбиенің, ширыққан ішкі күрестің, ең алдымен адамның өзін жеңе білген күресінің нәтижесі. Күзет орнады, біз! Өзін-өзі сақтау инстинкті екі жағы бар. Ол қорқақтықта тудыруы ықтимал, бірақ көп жағдайда ерлікті тудырады. Бас! Жауынгерлік достықтағы басты нәрсе өзара түсіністік. Адамның адамгершілігін құрметтеп, сыйлай білушілік. Бұл Бауыржан бабамнан қалған батыр рух. Батыр бабамыздың ұлағатты сөздерін сен де жатқа білуге тиіссің. Ендеше кезек сенікі. Алғасы!